Теміртордың аржағында жазасын өтіп жатқан азаматтарымыздың жағдайы қалай? Құзырлы органдары мен қоғамдық ұйымдардың арасындағы осы мәселеге қатысты қарым-қатынасының деңгейі жеткілікті ме? Жалпы жақын болашақта түрме реформасына сай қылмыс жасағандардың өмірі қаншалықты өзгермек? Бұл тақырып қоғамымызды мүлдем алаңдатпай отыр десек, бұлғақтағанымыз болар еді. Кешелі бері Астанада прокуратура, ішкі істер органдары мен қоғамдық ұйым өкілдері бас қосып, осы тақырып төңірегінде қордаланған проблемалардың бетін ашып, оларда шешу жолдарын қарастырды. Бүгінгі бағдарламамызда да мәселені жан-жақты талқылауға тырысатын боламыз. Студия қонағы халықаралық түрме реформасы ұйымының Орталық Азиядағы өкілдігінің жоба үйлестірушісі Ілияс Нұрмағанбетов. Ілияс, студиямызға қош келдіңіз. Сонымен кешелі бері ұйымдастырылып жатқан мына түрме реформасына қатысты форумның қорытындылары қандай? Сол жөнінде тоқталып өтсеңіз. Рахмет. Бүгінгі өткен екінші форум болатын тұғын, колониядағыларды жұмыспен қамту деп аталады, 2017 бағдарламасы. Бұл форумға тоқталмастан бұрын мен бірінші айтып кетейін, бұл шара бірінші рет 2013 жылы 28 наурызда бірінші форум өткізілген, пробация және электронды браслеттер деп аталады. Осы Астанада? Осы Астанада, Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы ғимаратында өткен болатын. Бұдан кейін екінші шара қолданылған болатын, ол түрме халқының санын азайтудың 10 шарасы деген. Сол осы екі бағдарламаның нәтижесі ретінде айта кететін мәселелер бар. Біріншісі, мысалы, бұрынғы уақытта соттар жазаның балама түрлерін аз қолданса, қазіргі таңда осы концепциялар қабылданғаннан кейін, жүзеге асқаннан кейін соттар, мысалы, 2014 жылы, осы жылы жазаның балама түрін қолданудың ұлғайтуда. Пайызға шапсақ, ол 65%. 65%. 35%-ы мысалы бас бостандығынан айыру жазасымен байланысты болады. Сонымен қатар баламалы түрге кішкене жақынырақ тоқталып өтетін болсақ, мысалы қалайша баламалы түрі деген жазаны? Бас бостандығынан айыру емес жаза түрлері, олар айыппұл, түзеу жұмыстары дейді, қоғамдық жұмыстар болуы мүмкін. Сонымен қатар сондай осындай. Келесі мәселе ол бұрын мерзімінен шарттан бұрын шартты босату 26%-ға ұлғайды. Бұл өте жақсы статистика, негізі қазіргі қарап отсақ. Сонымен қатар бітімгершілікке келу дейді, примирение до суда дегеніміз, ол 4 есе ұлғайды. Және қамауға алу, арест дейді немесе қолдануды прокуратура органдары 11%-ға кемейтті. Азайтты, иә. Енді бүгінгі өткен шара ол атап айтқандай колониядағыларды жұмыспен қамту 2017 бағдарламасы. Бұл форумның нәтижесінде ішкі істер министрлігі, бас прокуратура Қазақстан Республикасы және біз халықаралық ұйым PRI Penal Reform International халықаралық түрме реформасы сотталғандарға 100 кәсіп түрі деген кітап әзірленген болатын. Бұл кітап негізі жаңағы колонияларға арналған, түрмедегілер адамдарға. Сонымен қатар жаңағы занятость в колониях 2017 дейді бағдарламасы жүзеге асып отыр. Бұл дегеніміз не? Қазіргі таңда мысалы Қазақстанда статистикаға сүйенсек, түрмедегі адамдардың тек қана 28% ғана жұмыспен қамтылған. Бұл дегеніміз өте аз. Мысалы Белоруссияны атап өтсек, оларда 93. Ол да төменде елдерден жатады мысалы. АқШ, Ұлыбритания, оларда да өте жоғары. Неліктен бізде өте төмен деген сұрақ туындайды? Иә, неліктен? Себебі қазіргі таңда жұмыспен қамту мәселелері РГП еңбекке берілген. Бұл ұйымдар өз жұмысын жасауға тырысса да өте жақсы нәтижелі бере алмайды. Сондықтан біз жаңағы осы форумның барысында бірнеше ұсыныстар жасалған болатын. Біріншісі ол еңбектендіру мәселесі негізі колония әкімшіліктеріне берілу тиіс. Сол себепте ғана жаңағы колонияда начальниктары өз ішінде жаңағы ұйымдастырып жұмыспен қамтай алады адамдарды. Екінші мәселе ол бизнесмендерге колонияда жеңілдіктер жасалу керек. Мысалы салықтан босату болсын, тағы да басқа жеңілдіктер. Колонияда қандай бизнесмендер болуы мүмкін? Әртүрлі, мысалы кірпіш өндіру болсын, совет уақытындағыдай. Сонымен қатар неше түрлі фабрикалар болуы мүмкін. Мысалы атап айтсақ, дүниежүзілік мысалдарға келтірсек, Швецияда бірінші түрмені салудан бұрын олар бірінші фабрика салады. Өте қызық мәселе. Фабрика салады да адамдарды жұмыспен қамтып солай түзелтеді.
Үшінші мәселе жаңағы мемлекеттік тапсырық, госзаказ дейміз, мемлекеттік тапсырық болу тиіс деп ойлаймыз. Осы жағдайлар енгізгеннен кейін жаңағы 2017 жылы, 2018 жылы 75%-ға дейін ұлғайта жұмыспен қамтуды, иә. Жұмыспен қамтуды. Бүгінгі күні, мысалы үшін, мына форумда прокуратура өкілдері айтып өткендей, жаңағы түрмеде отырған адамдарға, адамдардың жасаған өнімдері бәсекелестікке сай емес дейді. Әрине. Төтеп бере алмайды дейді. Әрине. Сапасы төмен дейді өнімдерін. Әрине. Иә. Қордаланып қалған қарыздар 19-20 миллиард теңгеге жуықтап қалды дейді. Дұрыс. Бұл мәселе енді 2017 жылға дейін сонда сіздің ойыңызша шешіледі деп ойлайсыз ба? Иә, әрине шешіледі деп ойлаймын. Жаңағы атап өткен шаралар жүзеге асса, бұл мәселе шешілуі тиіс. Шешілуі тиіс. Жеңілдіктер жасаса, бизнесмендерді ішке шақырса, мысалы, олар алуан түрлі ғимараттар, фабрикалар ашуы мүмкін. Және өздеріне де ыңғайлы болады ол. Мысалы, МВД-нің ғимараты Астанадағы. Жаңағы көйс арқылы жасалынған болады, мрамор, граниттер қолданылған болады. Ең әдемі, ең бірінші ғимарат болған Астанада. Солай сияқты жаңағы әкімшіліктерге берсе, және арасында конкурс сияқты, ең жақсы бизнес идеялар деген сияқты мәселелерді жүзеге асса, дұрыс болады деп ойлаймын. Ал енді мына осы ұсыныстарды жүзеге асыруға не кедергі болып отыр қазіргі уақытта? Енді бірінші ол мемлекет тарапынан қолдау қажет. Мүмкін ана қылмыстық атқару жүйесіне жаңағы болмаса бір өзгерістер енгізу керек шығар заң жүзінде. Әрине, заң жүзінде қазіргі таңда жаңа қылмыстық кодекс пен қылмыстық атқару кодексі 2015 жылы өз күшіне енеді. Иә, жаңа нұсқасы. Жаңа нұсқасы. Содан кейін мысалы өзгерістер енгізуге болатын сияқты осы туралы мәселелер. Енді қазіргі концепцияда жазылып қойды бұның барлығы. Көреміз енді ақырындап жүзеге асыруға тиіс. Жақсы, енді мына темір тордың ар жағында отырған азаматтарымыздың жағдайы туралы айтатын болсақ, сіздің жаңағы ұйым қоғамдық ұйым. Қоғамдық ұйым. Тек қана Қазақстанда емес, жалпы Орталық Азия мемлекеттерінде қамтып отырсыздар. Тек қана Орталық Азияда емес, сонымен қатар біздің бас офисіміз негізі Лондон қаласында. Біздің ұйым 1989 жылы Голландия елінде, Нидерландыда тіркелген болатын. Қазіргі таңда осы жылы бізге 25 жыл. Қазақстанда біз 2001 жылдан бастап жұмыс істеп келеатырмыз. Біздің қоғамдық ұйым халықаралық түрме реформасы, Penal Reform International деп аталады ағылшын тілінде. Басты мақсатымыз сол, бірінші атап өтсек ол NPM дейміз, национальный превентивный механизм, ұлттық алдын алу тетігі, қинауға қарсы. Жаңағы түрмелерге, колонияларға кіріп, ұрып соға ма жаңағы түрмедегілер адамды, соларды тексереміз. Екінші мәселе ол ресоциализация деп аталады. Қоғамға қайта бейімдеу мәселесі. Бұл өте орасан зор және үлкен тақырып, себебі қысқа да нұсқа айтып кетсек, мысалы, әрбір любой бір азамат қылмыстан кейін түрмеге түседі. Әлеуметтік сарапшылардың ақпаратына сүйенсек, 5 жылдан астам отырса, ол жаңағы әлеуметтік дағдарысқа ұшырайды, деградация дейміз. Ол шыққаннан кейін мысалы, қандай кім көмек көрсете алады оған негізі? Қазіргі таңда ресоциализация мәселесін акиматтарға берді, бірақ олар дұрыстап өте жақсы жұмыс жасап отыр дей алмаймыз. Оларға құжат беру керек, жұмыспен қамтамасыз ету керек. Сондықтан осы жаңағы занятость в колониях сол үшін жұмыспен қамтамасыз ету енгізіліп жатыр. Неліктен, мысалы, көбінесе азаматтар неліктен қылмыс жасайды? Кедей болғандықтан, жұмысы жоқ болғандықтан да. Түрмеге түссе жаңағы 100 бизнес идея дейміз, 1000 бизнес идея жаңағы, 1000 бизнес идея жаңағы, сонымен қатар жаңағы 100 кәсіп сотталғандар алған. Соларды меңгерсе, бір маман болып шықса, мысалы, кірпіш болсын, сварщик болсын, шыққаннан кейін жұмыс табуға кепілді болады да шамалы. Осы мәселе. Кейінгі мәселе ол 4-ші түрме халқын азайту. Бізде басты мақсатымыз ол рейтингке іліну емес. Қазіргі таңда мысалы Қазақстанда 48 мың сотталған адам бар түзеу мекемелерінде, СИЗО мен тергеу изоляторларын қосқан кезде. Түзеу мекемелерінде бір 42 мыңға жуық адам бар. Бұл бір сотталғанды түрмеде ұстау үшін жылына біздің салықтардан 650 мың теңге бөлінеді. Бір адамға? Бір адамға. Жылына? Жылына. Бұл өте орасан зор.
бізде 42 000, иә. Осы рейтингте, біз дүниежүзілік рейтингке қарасақ, біз 38-ші орындамыз. Сонымен қатар жаңағы айтып өткен бірінші форумның нәтижесінің біреуі болып, жаңағы 50 елдің қатарынан шығып кету бізге мақсатымыз болып табылады. Келесі мәселе ол төртінші жаңағы кәмелетке толмаған азаматтар және сотталған әйелдер мәселесі. Банковский правила деп аталады оған. Сонымен қатар біздің жұмыскерлер, біздің ұйымның жұмыскерлері ЭКОСОС, жаңағы Біріккен Ұлттар ұйымы ұйымында сарапшы ретінде таныламыз. Жалпы қазіргі таңда сіздің екінші сұрағыңыз колонияларда қандай, түзеу мекемелерінде қандай? Жағдайы қандай? Қаншалықты халықаралық стандарты мен нормалар көзделіп отыр. Бұған тоқталсақ, елімізде қазіргі таңда 93 түзеу мекемесі бар, жаңағы қылмыстық атқару жүйесінде. Оның 75-і түзеу мекемесі болып танылады, 18-і тергеу изоляторлары. Көбісі жаңағы кеңес одағы уақытында құрастырылған ГУЛАГ, Алжир, Карлаг тиімсі. Сол уақыттан бері жаңағы біздің еліміз лагерлік ел болып табылды. Көптеген жаңағы колониялар ол қалалардан тыс алыс жерде орналастырылған. Сондықтан жаңағы туған туысқандары баруға өте қатты қиналады. Ыстық су мәселелері, мысалы қала ішінде болса ол колониялар жарайды, жабдықталуы мүмкін ыстық сумен. Басқа жерлерде ыстық су жоқ. Оған қосқан кезде біздің ғимараттарымыз, колониялар кейбірлері бар 1933-36 жылы құрастырылды, кейбірлері бар 1890 жылдары құрастырылды. Қазір таяуда жаңағы ішкі істер министрі бір өте жақсы статистиканы беріп өтті. 25 миллиард қаржы бөлініп отыр жаңа ғимараттар салу үшін, СИЗО болсын, колония болсын. Енді біздің тарапымыздан, біздің ойымыз бойынша жаңағы ақшаны осы ескі колонияларды реконструкцияға жіберілсе дұрыс болады деп ойлаймыз негізінен. Қайта салудан гөрі жаңадан салу арзан емес пе? Жаңадан салу дейсіз бе? Мысалы, мүмкін соның қасынан тағы да бір жаңа мекеме салса, ескісін сырып тастаса. Өзіңіз айтқанда 1890 жылдардан бері келе жатқан түрмелер. Бірақ енді реконструкция жасаса оған әлдеқайда аз ақша кетеді, себебі бір колонияны жаңадан салу үшін 20 миллион қаржы керек. Мысалы, біз Иорданияға бардық, оларда да сондай екен. 20 миллион теңге ма? 20 миллион доллар. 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 Ақш доллары. Ол жаңа халықаралық стандарттарға сай салу үшін. Сай салу үшін. Иә, камерлік типтік. Өйткені біздің көп деген колонияларымыз казармалық типті. Казармалық тип дегеніміз не? Бұл казармада 50-ден 120 адамға дейін болуы мүмкін. Бір бөлмеде. Бір бөлмеде, дұрыс айтасыз. Бұл дегеніміз не? Тюремная субкультура дейді орысша. Осы таралуы мүмкін. Неше түрлі туберкулез, СПИД деген аурулар таралуы мүмкін. Бұның барлығын көздеу керек. Себебі жай, кей кезде бізде азаматтар, қарапайым азаматтар, отандастарымыз сұрақ сұрайды. Бұл мәселе өте орасан зор ма сондай? Үлкен неше басқа да әлеуметтік проблемалар бар. Мысалы, инвалидтерді қамтамасыз ету. Бұл орасан зор деп ойлаймын. Себебі неліктен? Өйткені жаңағы азаматтар түрмеден шыққаннан кейін ол біздің соседіміз болады. Туған туысқанымыз мүмкін, қасымызда жүруі мүмкін. Сондықтан бұл адамдар оралады, қоғамға оралады. Соны ойлау керекпіз ең бастысы. Ал енді жаңағы өзіңіз айтып отырған жағдайдан тағы да бір мәселе туындайды. Осы мына темір тордың ар жағында отырған азаматтарымыз бар, азаматшаларымыз бар. Солардың құқықтары қазір қаншалықты қорғалып отыр? Өте орынды сұрақ. Қазір айтып айтсақ, жаңа қинауға қарсы дейміз ғой, ұлттық алдын алу тетігі. Ол осы мәселелерді қамтиды. Бұл заң 2013 жылы 2 шілдеде президентпен қабылданып қол қойған болатын. Және сол уақыттан бастап жаңағы NPM деген региондарда, өңірлерде NPM группалар құрылған. Бұл жаңағы группалар жылына 2-3 реттен немесе одан да көп, мысалы бір жерде өзін өзі кесіп атыр деген ақпараттар түсіп мүмкін колонияларда, немесе өлтіріп атыр деген, немесе қинап атыр деген. Сол уақытта жаңағы группалар сол колонияларға барып соны қадағалайды. Бұл қоғамдық ұйымдардың өкілдері ғой былайша айтқанда. Қоғамдық көп жаңағы NPM-ға кірген адамдар, олар бұрын қоғамдық бақылау комиссиялар деген болған бізде. Қылмыстық атқару кодексінде жазылған олардың міндеттері мен мақсаттары. Солардың жаңағы қызметкерлер,
кірген болатын осы группаға. Жақсы, енді мына тағда айтатын тағда бір өзекті мәселе, темір торының ар жағында отырған азаматтарымыздың денсаулығы. Денсаулығы. Сол мәселе қалай қазір? Қазіргі таңда енді әрине айтып өткендей, казармалық тип болғаннан кейін СПИД жаңағы туберкулез ауруы өте қатты, өте тез таралады арасында. Оны болдырмау үшін әрине неше түрлі бағдарламалар көзделіп отыр, жаңағы дәрі-дәрмектер әкелініп отыр. Мысалы Қарағандыда жаңағы емхана, жаңағы ескі сезонның жаңағы жаңа емханасы жасалды. Енді камерлік тип болса, мысалы ол жерде өте қатты тарамайды. Енді мына сол азаматтардан сізге жалпы мына қоғамдық ұйымдарға арыз шағымдар көп түсе ме келіп? Негізінен қандай шағымдар? Біздің организациямыз, ұйымымыз халықаралық болғандықтан кейін біз тек қана сарапшы маман ретінде сондықтан бізге көбінесе түспейді бұлар. Сараптама жасау үшін сіздер бір қандай да зерттеулер жүргізулеріңіз керек қой? Әрине, біз бір-екі бағдарлама бар. Осы бағдарламалар аясында біз жаңағы қоғамдық бақылау комиссияларымен бірге жұмыс жасаймыз. Оларға қаржы бөлуге тырысамыз, олардың жаңағы жұмысы жүре беру үшін. Содан кейін олардың жаңағы отчеттарын оқимыз. Содан түскен мәліметтер арқылы. Жақсы, енді мына осы жазасын өтеп жатқан азаматтардың құқықтары заң жүзінде, заң шеңберінде қаншалықты шектелуі мүмкін? Олардың неге құқы бар, неге құқы жоқ? Құқықтары жаңағы сіз айтып өткен кезде жаңағы қылмыстық атқару кодексінде ұлғайтылды. Мәселен, колониядағы жаңағы кездесулер саны ұлғайтылды. Сонымен қатар мысалы үшін ұялы байланыс телефон мен болмаса интернетпен қолдануларына құқылар бар ма олар? Жоқ, қазіргі таңда интернет мәселесі талқыланып отыр, бірақ колонияларда бұл жоқ. Және ұялы телефонның қолданылу мәселесі ол да жоқ. Ол да жоқ. Жақсы, ал менің білуімше жаңа темір торының ар жағында отырған азаматтардың құқығы шектеулі сайлауға қатысамайды. Иә. Конституция бойынша. Бірақ олар біздің Қазақстан азаматтары ғой бәрібір. Дұрыс айтасыз. Оның азаматтығын шықмалып қойған жоқ қой. Дұрыс айтасыз. Енді конституция бойынша көзделсе, оған референдум жүргізу керек өзгерту үшін. Ең басында жазылып қойды. Тағы бір айта кететін мәселе қоса келсем. Мысалы, жаңа айтып өткендей, қылмыстық атқару кодексі 2015 жылы күшіне енеді өзінің. Сол кезде кейбір сараптардың ойы бойынша 10 мыңға жуық адам босатылады. Бұл да өте күрделі мәселе деп ойлаймын. 10 мыңнан астам азамат? 10 мыңнан астам азамат босатылады. Сондықтан қазіргі таңда жаңағы ресоциализация деген мәселе, жазаның балама түрлері қолданылу керек. Бұған жауапты қазіргі таңда бізде қылмыстық атқару инспекциялары. Осы инспекцияның базасында пробация деген институт енгізіліп отыр. Пробация дегеніміз не? Бұл латын сөзінен аударған кезде сынақ деп аударылады. Бұл қызмет, пробация қызметі 2015 жылы өз күшіне енеді. Инспекциялар жойылады, жаңағы пробация жауап береді. Бұл не сонда? Бұл жаңағы жазаның балама түрлері, айыппұл дейміз, қоғамдық жұмыстар болсын, түзеу жұмыстары болсын. Осы жаза түрлеріне жауап беретін қызмет керек. Бұл қызметте кім жұмыс істеу керек деген сұрақ туындайды. Бұл қызметте халықаралық мысалдарды келтірсек, Ұлыбританияда, Голландияда мемлекеттік ұйымдар жауап береді. Олардың қатарына жаңағы әлеуметтік жұмыскерлер және психологтар кіру тиіс. Мысалы, қазіргі таңда бізде инспекциялар жауап берсе, инспекция қызметкерлері олар жаңағы ішкі істер министрлігінің қызметкерлері. Сондықтан жаңағы дұрыс қолдау көрсету мәселесі туындайды. Енді мына салыстырмалы түрде айтатын болсақ, Қазақстандағы жағдай, мына көршілерімізден әлдеқайда жақсы ма, жоқ әлде кемшіліктеріміз бар ма?
қазіргі таңда енді біз аймақтық офис болғаннан кейін біз мысалы Қырғызстанда, Тәжікстанда жұмыс істейміз. Біздің кодекстер 2015 жылы күшіне енетін болса, оларда жаңағы реформа процестері жүріп жатыр әлі де. Мысалы Қырғызстанда атап айтсақ, қылмыстық атқару, қылмыстық және қылмыстық процессуалдық кодекстер 2015 жылдан кейін немесе келесі жылы қабылдануы мүмкін. Тәжікстанда мысалы қылмыстық кодекс қана қараластырып жатыр. Енді әрине, бұл жағынан біз енді алдамыз ғой. Бұл жағынан енді біз алдамыз. Реформалар жөнінде біз алдамыз. Жақсы, рахмет. Осындай енді көпшілікті толғандырып жүрген мәселеге қатысты келіп студиямызға өзіңіздің ой-пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет сізге. Құрметті көрермен қауым, естеріңізге сала кетейін, студиямызға келіп осындай үлкен мәселеге жауап берген қонағымыздың аты-жөні Халықаралық түрме реформасы ұйымының Орталық Азиядағы өкілдігінің жоба үйлестірушісі Ілияс Нұрмағанбетов мырза.